Тәуелсіздік күніне орай хабар агенттігінің ұйымдастыруымен бильярдтан республикалық турнир өтті. Сайысқа бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері мен ақпарат айдынының ардагерлері қатысты. 5-ші мәрте ұйымдастырылған дәстүрлі додада есімі елге таныс 24 азамат бақ сынады. Сөз мергендері көз мергеніне айналды. Жүйріктен жүйрік озар жарысқанда демекші 8 сағатқа созылған додада 1-ші орынды Казахстанская правда газетінің фототілшісі Мақсұт Ержанов олжалады. Ал 2-ші орында ішкі істер министрінің кеңесшісі Нұрділда Ораз еншіледі. 3-ші орын журналист, Орда FM радиосының директоры Ержан Жүніске бұйырды. Жүлделі орын мен арнайы алғысқа ие болған ойыншыларға естелік сыйлықтар табысталды. Хабар ұжымына осындай бір керемет шара ұйымдастырғанын алғыс айтқым келеді. Бұл достықтың, бірліктің, тұрақтылықтың кепілі іспеттес үлкен шаралардың бірі. Осы арқылы журналистердің ауыз бірлігін, бір-біріне деген қарым-қатынасын үлкен бір деңгейге көтеріп тастап жатыр. Және де мен осы расымен де Хабар Кап турнирінің тұрақты қатысушыларының бірімін. Басты мақсатымыз журналистердің, қалам, микрофон ұстаған азаматтардың жұмыстан тыс бейресми жағдайда кездесіп, шүйіркелесуі, шығармашылықтарға жаңалықтармен бөлісіп, тәжірибе алмасуы, осы тұрғыдан алғанда бұл турнир өте пайдалы деп білеміз.